Қазіргі таңда қала жолдарында көліктердің саны күннен-күнге артып келеді. Сәйкесінше, автокөлік индустриясының даму қарқыны жыл сайын өсуде. Сол септенде болар, бүгінде автокөлік қоғамды өзіндік орны бар мүлікке айналып, жол қозғалысының ажырамас бір бөлігін құрап отыр. Десек те, темір тұлпарлардың ережеге сай қолданбауы қайғылы жағдайларға әкеп соқтыруы мүмкін. Осы ретте қаламызда арнайы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын полиция басқармасының мамандары ұйымдастырды. Целях проведения безопасного дорожного движения. Жол көлігінің қауіпсіздігін сақтау мақсатында Степногорск қаласы полиция басқармасы тарапынан арнайы ақпараттық түсіндіру жұмыстары өткізілді. Айтулы акция бізде алғаш рет ұйымдастырылды. Бірақ алдағы уақытта жиі өткізу жоспарда, деп отыр взвод командирі. Айта кетерлік жайт, мамандардың ақпаратына сай, жыл басынан бері өңірімізде 12 жол көлік оқиғалары орын алып, оның нәтижесінде бір адам қаза тапқан, тағы 12 тұрғын жарақат алған көрінеді. Бұл ретте мамандар көлік қозғалысының қатысушыларын қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады.